Саламатсыз ба, құрметті студенттер! Еуропа және Америка елдерінің жаңа замандағы тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы 1815-1914 жылдардағы Ұлыбритания, Италия. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген, назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты – Ұлыбританияның саяси және экономикалық дамудың негізгі тұжырымдамарына мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Италияның біріккеннен кейінгі экономикалық дамуына сипаттама беру, ішкі және сыртқы саясаты туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Құрметті студенттер, осы слайдта Ұлыбританияның туы, Ұлыбританияның картасы көрсетілген. Назар аударыңыз. Ұлыбритания мемлекет туралы қысқаша мәлімет. Ұлыбритания толық атауы Ұлыбритания мен солтүстік Ирландияның біріккен корольдігі. Еуропаның солтүстік батысында Британ аралындарында, Ирландия аралының солтүстік шығыс бөлігі мен ұсақ аралдарға орналасқан мемлекет. Осы слайдта картасы көрсетілген. Назар аударыңыз. 19-шы ғасырдың бас кезінде Англияда саяси және діни бостандық қағидалары бекітті. Ақсүйек жер иеленушілер байып, кедей адамдар бұрынғыдан да нашар өмір сүре бастады. Заң шығару билігі парламентте, атқарушы билік король және парламент тағандайтын үкіметте тиісті болды. Үкіметте парламенттің төменгі қауымдар палатасын сайлауда жеңіп шыққан партия құрды. Осы партияның көшбасшысы премьер-министр айналды. Ұлыбританияның парламентте екі партия билік құрған, бұл деген Тори партиясы және Виги партиясы. Лендлорд ірі жер иеленуші деп аталады. Йомендер бай жалға алушылар деп аталған. Заң шығару билігі парламент тиесілі болды. Және атқарушы билік король мен парламент, үкімет премьер-министр басқарды. Англияда сайлау цензі болған жоқ. 16 миллион халықтың дауыс беруге бар жоғы 160 мың адам ғана қатысты. 1815 жылы импорттық астыққа жоғары баж салығын белгілеген астық заңдары қабылданды. Егер оның бағасы ішкі нарықта бір квартир үшін 80 шиллингтен төмен түсетін болса, онда елге астық әкелуге тыйым салынды. Астық жұмысшылар үшін молшылық нысанына айналды. 1817 жылы радикалдар клубтарының өкілеттігі өкілдері парламент ғимаратына ұзын тізім түріндегі петиция енгізді. Үкімет оларға қызметтеріне тыйым салынған акт енгізумен жауап берді. Халық биліктің парламент реформаны талап етті. 1819 жылдары тамызда Манчестерде Аулио Петр алаңында арзан астық пен парламенттік реформаны талап еткен 60 мың адам қатынасатын жиын өтті. 11 адам өліп, 400 адам жараланды. Парламент ауызды жабуға арналған акт қабылдады. Ұлыбританияда екі партиялық жүйе және оның қоғамның саяси дамуындағы рөлі. 14-ші ғасырдың бірінші жартысында буржуазиялық партиядан бөлік чартистер әрекет етті. Сол кездегі сайлау жүйесі негізінде парламентке өз өкілдерін өткізуге мүмкіндіктері болмаған. Жұмысшылар чартистерді алдын ала сайлауда да парламентке үміткерлер ретінде қолдады. Тори, Виги партиялар және чартистер әрекеті. Жоғары палата лордтар палатасы, ақсүйек пер өкілдері, қауымдар палатасы, графтық және қалалар сайлаған депутаттар болды.
1812-1827 жылдары елді лорд Ливерпульдің кабинеті басқарды. 1819 жылы лорд Ливерпульдің кабинеті әлеуметтік заңнама саласында маңызды қадам жасады. Утопиялық социалист Роберт Оуэннің ықпалымен парламент өз актісімен 9 жасқа дейінгі балаларды жұмысқа қабылдауға тыйым салды. 16 жасқа дейінгі тұлғалар үшін жұмыс күні 10.5 сағатқа дейін төмендетілді. 1831 жылы Вигілер қауымдар палатысына парламенттік реформа туралы заң жобасын енгізді. Бұл жобада жаңа өнеркәсіп қалаларға шіреген жерлер есебінен орындар беру ұсынылды. 1832 жылы сайлаудың қорытындысы бойынша құрылған қауымдар палатысы реформа туралы заң жобасын қабылдады, бірақ лордтар палатысы жоққа шығарды. 1832 жылы парламенттік реформа жер иеленуші ақсүйектер мен өнеркәсіптік және сауда капиталистерінің арасында саяси ымыраласудың негізін қалады. 1864 жылы либералдар партиясының көшбасшысы Уильям Гладстон мүліктік цензі төмендету және осылайша жұмысшыларға дауыс беру құқығын беруді ұсынды. Алайда бұл заң жобасын парламент қабылдамады. Лудашылар қозғалысы осы кезде басталды. 1811-12 жылдары өндірісті машиналарды қолдану қол өнершілер мен өнеркәсіп иелерін кедейлеуіне жұттауына әкеліп соқты. 1811-12 жылдары кен өріс алды. 1813 жылы үкімет машиналарды кератқандарға өлім жазасын тағайындады. 1733 жылы Шуға тұқығанда өздігінен қозғалатын шөлінік челінік ойлап табылды. 1738 жылы адам қолының көменгісін жип тоқуға арналған машина жасалды. 1764 жылы Харбрис Дженни атты механикалық ұршықты. 1771 жылы Аркрайт алғаш рет су доңғалақтары арқылы машинаны қозғалысқа түсіретін тоқма фабрикасын ашты. 1780 жылы Англияда 20-ға жуық, ал одан 10 жыл өткеннен кейін 150 осы текстес фабрикалар жұмыс істеді. Ұлыбританияда өнеркәсіп төңкерісі. Жаңа заман дәуірінде жаппай тұтынатын бірінші өнеркәсіп тауар киім болды. Сондықтан өнеркәсіп төңкеріс тоқма өндірісінде басталды. Өнеркәсіп революциясын бірінші орталығы Англия, Европада қой шаруашылығын басты орталығы болды. Оның жүні тек Англияда ғана емес, шетелге экспортталған маталларды дайындауға жүрді. Жоғарыда айтылған 1764-65 жылы ағылшын ткачы Джеймс Харгрейвс механикалық прялканың ойлап табу деп санайды. Ол оның қызының құрметіне Дженни деп атады. Келесі маңызды қадам 1769 жылы цирюльник Ричард Аркрайт жүз жетігіне арналған үздіксіз иіру машинасын патенттеу арқылы жасады. 1763 жылы Ньюкомен машинасын жетілдіру бойынша жұмысқа Глазго университетінің зертханашысы Джейм Уайт кірісті. Ақырында 1784 жылы Уайт 2 есе ерекеті бұл машинасын патенттеді. Ол бұл ғасыры символына айналды. 1765 жылы Джеймс Уайт бұл машинасын құрастырып, оны 1771 жылы жетілдірді. 1825 жылы Стефансон, Стокган мен Дарлингтон арасында жолаушылар пойызын жүргізді. 1830 жылы 100 шақырымдық жол тоқма өндірісі дамыған Манчестер порты Ливерпульмен байланыстырды. 1850 жылы Англия жалпы ұзындығы 50 мың шақырымға жеткен темір жол торабына ие болды. 1840 жылдан 1900 жылға дейінгі кезеңде жалақы 50%-ға өсті. Халықтың тұрғын үй жағдайлар мен тұрмысы жақсарды. Кедейшілік сақталды, жұмыссыздық жойылған жоқ, жерлеу ғұрпын өткізуге ақшалары жоқ.
1868 жылы беделді бұқаралық кәсіп одақтық ұйым біздің күндерге дейін өмір сүріп келе жатқан Трейд Юниордың британдық конгресінің негізі қаланды. ТБК деп аталған. ТБК кәсіпкерлердің бейбіт жолмен жалақыны көтеру және жұмыс уақытын қысқартуға, парламенттен жұмысшылар пайдасына заңдар қабылдауға қол жеткізді. 1900 жылы ТБК бастамасы бойынша жұмысшылардың бірінші бұқаралық саяси ұйымы Лейбористік партиясы құрылды. Оған жұмысшылар ғана емес, партияда басшылық рөл атқарған ұсақ буржуазия мен зиялы қауым өкілдері де кірді. Мүше адамдар саны 1 миллион адамға жетті. Келесі біздің сұрағымыз бұл деген Италия. Италия біріккеннен кейінгі экономикалық даму. 1848-49 жылдар аралындағы революция жеке мемлекеттер ішіндегі реакцияға ғана қарсы емес, сонымен қатар монархиялық Европадағы халықаралық қатынастар жүйесіне де қарсы болды. 1848 жылы веналық жүйе жаңа соққыға тап болды. 1848 жылғы революцияның Германия мен Италия үшін басты мәселесі осы елдердің феодалдық езгіден босату және осы елдерді бір тұтас ұлттық буржуазиялық мемлекетке айналдыру болды. Италияда 1848 жылғы революция қозғалыс Сицилия аралындағы халық көтерілісінен басталды. 1848 жылдың 12 қаңтар айында халық қозғалысы Сицилияның басты қаласы Палермода басталды. Құрметті студенттер, осы слайдта Италияның туы, әнұраны көрсетілген 19 ғасырдағы мемлекеттік рәміздері. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, Италияның мемлекеттік рәміздері туралы тарихы жазылған. Назар аударыңыз. Жиырма жетінші күні қаңтар айында конституцияны талап етуші бұқаралық көтеріліс Неапольде болды. Неапольде көп ұзамай конституция жара елтілді. Сицилия мен Неапольда жағдайлар Италияның басқа да жерлерін саяси қақтығыстарына өзінің үлкен әсерін тигізді. Сардина матшалығы мен Тосқаны қалқына қысым көрсету арқылы 1848 жылдың наурыз айында конституция жөнінде декрет жарық көрді. Папа Пий 9-ші да конституцияның енуін қабылдау тура келді. 15 наурыз айында папалық мемлекеттердің тарихында бірінші рет құрамында шіркеу адамдары жоқ министр кеңесі құрылды. 17 наурыз айында Венада революция басталды деген хабар жеткеннен кейін Венецияда австриялыққа қарсы қақтығыс басталды. 22 наурыз айында Венециялық арсеналдың жұмысшылары мен матростарын бой көтеруі басталды. Сол күні Венеция республикасын тәуелсіздік қайта орнады. Венецияның президенті итальяндық буржуазиялық революционер, адвокат және публицист Даниэль Манин болды. 18 наурыз айында Ломбардияның басты қаласы Миланда қарулы көтеріліс басталды. 22 наурыз айында Миланның кетуге мәжбүр болды Радецкийдің Миландағы билік уақытша үкіметтің қолына көшті. 1848 жылғы Италиядағы революция феодалдық абсолюттік тәртіпке ғана емес, сонымен қатар австриялықтарға қарсы да болды. Халықтың бұқаралық қысымы мен прогрессивті буржуазиялық жік және дворяндықтың қысымынан Сардиния патшалығының королі Пьемонтта Карл Альберт 1848 жылдың 23 наурыз айында Австрияға қарсы соғыс жариялады. Австрияға қарсы да басқа итальяндық мемлекеттердің үкіметтері дайын екенін жариялады. Италия халқын патриоттық жалын жаулады. Ұлттық гвардиялық батальондар мен өз еркімен қатысушы жасақтар Ломбардия қарай бет алды. Осы жасақтардың ішінде бұтырлығымен көзге түскен және ерекше орын алған өз еркімен қатысушы қолбасшысы Джузеппе Гарибальди жасағы болды.
Италиядағы ұлт азаттық соғыстың екінші кезеңі сәтсіздігі Сицилиядан жағдайға өз әсерін тигізді. 1849 жылдың 29 наурыз күні аралда әскери қимылдар қайта өрше бастады. 1849 жылдың 11 мамыр күні патшалық әскер Палермоны басып алды. Римдегі революцияны басуда және папаның зайырлы билігін қалпына келтіруге түрт католик мемлекеттерін араласу шешуші рөл ойнады. Яғни Франция, Австрия, Испания және Неаполь мемлекеттері. 1849 жылы 1 маусым күні австралиялықтар Римге кірді. Римдік республика өз өмірін тоқтатты. Италияның тәуелсіздігі мен азаттылығы үшін қақтығыста алынбаған Венеция қалған австриялық әскердің осы қала үшін күресі 11 айға созылды. 1849 жылдың 22 тамыз күні ғана Венеция жауға берілді. 1848-49 жылдар аралығындағы Италия революцияның соңғы ошағы осылайша басылды. Сардина патшалығында ғана іріш буржуазияға саяси құқықпен қамтамасыз ете алатын конституциялық жүйе сақталды. 1848-49 жылдардағы революция кезінде Италиядағы Сардиния корольдігі өзінің сыртқы саясатын мақсаты Италия біріктіру деп жариялады. Оған Австрия империясы кедергі болды. Себебі солтүстігі Ломбардия мен Венеция Австрияға қарады. Себебі Италияның орталығын Австрия бақылады. Сардиния Австрияны жеке жине алмайтынын біліп, одақтас іздеді. Ол үшін Қырым соғысына да қатысты. Француз императорына Австрияға қарсы біріккен соғыс жоспары қызықтырды. Бірақ италиандықтардың ұлттық мүддесін ойламады, себебі Францияның оңтүстік шекарасына үлкен және күшті мемлекетін пайда болуын оның жоспарына кірмеді. Солтүстік Италияның Габсбургпен езгісінен азат ету ұранын Европаның орталығында Австрияның позицияларын әсірету үшін пайдалануға ыңғайлы болды. Наполеон үшінші 1815 жылы трактатты толық ревизиялау, Рейнің сол жағын аннексиялау және батыс оңтүстік Германияны ішкішкі мемлекеттерін Францияның сателлитіне қорғаныстың алғашы шетіне айналдыруға мақсат етті. Австрияға қарсы соғысқа қатысу үшін Наполеон үшінші жоғары баға 1815 жылы келісім бойынша Пьемонтқа қарап кеткен Савойя мен Ниццаны сұрап, Пьемонт премьер-министр граф Кавурден жеке келісім рұқсат алды. 1859 жылы 26 сәуірде өзі бірінші болып соғыс бастады. Бұл Австрия-Итальян-Француз соғысы. Италияның тәуелсіздігі үшін екінші соғыс деп аталды. 1859 жылы қыркүйекте ортасында Италияның мемлекеттерінде плебисциттер өткізіліп, олар Пьемонтқа қосылды. Осылайша, бір тұтас Италиян мемлекетінің құру бағытындағы алғашқы қадам жасалынды. 1861 жылы екінші жалпы итальяндық парламентке сайлау өткізілді. 14 наурызда Италиян корольдігінің құрылғындағы жарияланды королі Виктор Эммануэль болды. Ұлттық соғыстарда женіске жеткен Германия мен Италия европалық саясатта алдыңғы орынға шықты, ал қалған державалының оларға орын беруіне тура келді. Австро-Венгрияның қолдауымен 1882 жылы Милан Абреновия өзін король деп дариялады. 1885 жылы Болгарияға қарсы соғыс ашты. 1883 жылдары Румыния, Германия, Австро-Венгрия, Италия одағына қосылды. 1882 жылы 20 мамырда Венада Германия, Австро-Венгрия, Италия арасындағы үштік одақ туралы келісімге қол қойылды. Германия, Австро-Венгрия, Италия, Францияға соғыс ашса көмектесуге уәде болды. 1887 жылы 12 желтоқсанда Австро-Венгрия, Ұлыбритания, Италия, Лондонда, жер орта теңізі бассейнінде қара теңіз бұғыздарында және Балқанда бейбітшілікті және статус-квоны қолдау жөнінде келісім жасады. Әлем империализм дәуіріне енді. Бұл державалың сыртқы саяси қызметінің сипатына көрінді. Әскери саяси блоктар құру процесі жүргізілді.
19-шы ғасырдың соңына қарай үштік одақ пен орыс-француз одағы құрылғаннан кейін европалық державаларының отарлық саясатын күшейе бастады. Бұл кезге қарай отарлық державаның қатары кеңейді. Бұрыннан отарлары бар Испания, Португалия, Голландия, Ұлыбритания, Франция мен бірге олардың қатарына бұрын отарлары болмаған Германия, Италия, Жапония толықтырылды. 19-20 ғасыр межесінде әлемнің түрлі бөліктеріне соғыстар мен жанжалды отарлық қайшылықтарын барынша шиеленіскендігін көрсетті. 1899 жылы 18-29 шілдеде 1-ші Гаага және 1907 жылы 15-ші маусым 18-ші қазандағы 2-ші Гаага конференцияларда қару жарақты шектеу туралы мәселе қаралып, халықаралық дауды шешуге құқықты третейлік соттың тұрақты палатасын құру және третейлік соттың қызметінің принциптерін жасады. Ресей, Австрия, Венгрия мен Германия мен Италия мен байланыстарын әлсіретуге тырысты. 1911 жылы 28 қыркүйекте Италия Осман империясына ультиматум қойып, келесі күні оған соғыс жариялады. Итальян-түрк соғысы кезінде Балқанда жаңа дағдарыс туды. 1914 жылы 23 тамызда Антантаға Жапония қосылды. 1914 жылы 2 тамызда түрік-герман одақтың келісіміне қол қойылды. 2 қыркүйекте Ресей-Түркияға соғыс жариялады. Италия күрес негізінен Балқан елдері үшін жүрді. Италия 1915 жылы 26 сәуірде Лондонда Антантаға қосу туралы келісімге қол қойды. Ол 4 мамырда үштік одақтан шығып, 23 мамырда Австрия-Венгрияға қарсы соғыс жариялады. Осылайша Альпы етегінде Италиян-Австрия майданы пайда болды. Болгария 1915 жылы үштік одаққа Германия, Австро-Венгрия, Түркия қосылып, ол түрттік одаққа айналды. Греция мен Румыния Антанта жағында соғысты. Соғысшы коалициялар соғыстағы өз мақсаттарын анықтады. Антанта елдері Италия мен Румынияға да олардың талаптарын қанағаттандыруға уәде берді. Құрметті студенттер, дәрістің тақырыптың бекіту сұрақтары назар аударыңыз. Бүгінгі дәрістің тақырыптың ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Бекіту сұрақтары мен әдебиеттер тізімі силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.